напомню, что партнер по организации трансляции санаторий «Волчий пес», генеральный спонсор трансляции букмекерской компании «Баримач». Димеге шнардери қазір уақытта бапкердің мұстау емес дәрігерлердің көмегінің арасақан екенін түсінеміз. Кәсіпқойлардың арасындағы жекпе-жек болғандықтан да канадалық боксшыға аяғына дейін шыдауға тырысу қажет. 8-ші раунд басталды. Головкин, Демия. Геннадий Головкиннің негізгі нысанасы да сол канадалық маңда екендігін білеміз, және канадалық әлде болса біздің отандасымыздың жақсылықтарына жалтарып үлгере алар емес. Мэдисон Сквер Гарденде біздің отандастарымыз Қазақстан атымен орындатуда. Ал шаршағанда отандасымыз Геннадий Головкин өзінің үш чемпиондық атағына төртінші чемпиондық атақты қосып алу мүмкіндігіне жақын. Жексенбінің таңында 17 миллион қазақстандық біздің отандасымыздың кәсіпқой рингтегі 34-ші жекпе-жегін тамашалауда. Бұл 2015 жылдың басты жекпе-жегі екендігі. Міне Головкин өте жақсы шабуылдар сериясы. Давид қарыз болып қалуға тырысқанымен бәрібір Головкин өзінің нағыз шебері. Және төреші қазақстандық боксшының канадалықты аямай сабағанын құптамаса керек. Міне жекпе-жекті мерзіміне бұрын тоқтатуға шешім қабылдады. Құттықтауымды қабыл алыңыздар, құрметті қазақстандықтар, құрметті отандастар. Геннадий Головкин өзінің кәсіпқой рингтегі 34-ші жекпе-жегінде жеңіске жетті. Геннадий Головкин 4 конфедерация бойынша орта салмақтағы әлем чемпионы, және бұл Геннадий Головкиннің кәсіпқой рингтегі үлкен жеңістердің біреуі ғана. Алда әлі мұндай жеңістердің талайы болатынына біз сенімдіміз. Я тоже присоединяюсь ко всем поздравлениям. Отрадно, что мой прогноз в какой-то веке сбылся. Восьмой раунд стал последним для Давида Лемьё. Но, откровенно говоря, все можно было заканчивать и раньше. Держался до последнего канадец, но против мощи нашего суперчемпиона он не сумел противопоставить практически ничего. Действительно был деклассирован Давид Лемьё, действительно был побит и повержен, по большому счету, в одну калитку. В порядке нос, нет перелома, судя по всему, но сколько ударов пропустил канадец, многим хватило бы и третье, чтобы упасть и не встать. Геннадий Головкин записывает на свой счет 34-ю победу и добавляет к своим трем поясам еще один титул по версии IBF. Поздравляем еще раз всех поклонников не только бокса, но и всего казахстанского спорта, всех поклонников Геннадия Головкина. Геннадий Головкиннің жекпе-жегі трансляциясының титулды демеушісі Форте Банк екендігін естеріңізге сала кетеміз. Геннадий Головкиннің жекпе-жегі трансляциясын ұйымдастыру жөніндегі серіктесі 17 емдеу сауықтыру орталығы. Біздің отандасымыз өзінің чемпиондық белбеудің санын тағы да біреуге арттыруға мүмкіндік алып отыр. Міне Олег Герман, Геннадий Головкиннің әріптесі, сондай ақ Максим Головкин, Геннадийдің туған бауыры, жаттықтырушысы. Осы Максимнің арқасында Геннадий боксер